Орталық Азиядағы ең белгілі тау жоталарының бірі солтүстік Тянь-Шаньды бойлап шығысқа қарай кетіп барамыз. Қазақстан мен Қырғызстанды бөліп жатқан осы тау. Ал бірнеше күннен кейін осы тауды бойлап Ыстықкөлдің солтүстік жағалауы мен батысқа қарай жүреміз. Естеріңізде ме? Алматыдан келе жатқанда Күнгей Алатауын көрсетіп едік қой. Қазіргі жолымызда Күнгей Алатауын бойлап жатыр. Тек оны айналып өтіп, оңтүстік беткейімен келе жатырмыз. Бірақ біз алға озып кеттік. Әлі батыс Еуропа, батыс Қытай континентаралық магистралімен желдей жүйткіп барып, Қырғызстан Республикасының шекарасынан өтуіміз керек. Жол ұшы-қиырсыз алқаптарды бойлап келетте, көкпекті шатқалын шиырлап барып, шарын шатқалынан өтеді. Кеген ауылына жеткен кезде күрт бұрылып, тау жаққа қарай тартады. Кедендік бекет Қарқара өзенінің жағасында орналасқан. Кедендік тексеруден де өттік ау. Мынау Қарқара өзені. Ол бастауын Теріскей Алатауының мұздықтарынан алады. Ал осы өзенмен аттас Қарқара ауылының маңынан Қырғызстанды мекендейтін құстардың алғашқы өкілдерін кездестірдік. Бұл Огари үйрегі. Оны халық арасында Италағаз деп атайды. Санташ асуына мыңдаған жылдар бойы жаулаушы елдің әскері иелік етті. Тимур Бекмамбетовтың Темірлан сарбаздары туралы түсірген әйгілі жарнамасы әлі де жұрттың есінде. Кейбір тастар әжептәуір үлкен, ал кейбіреулері алақанға сиіп кетеді. Сірә сарбаздар әрі болған шығар. Мен сияқты етшеңділері болған, ал шағын денелілері кішкентай таслақтырған. Арада талай ғасыр өткеннен кейін бұл жермен Темірлан әскерінің жүрген жүрмеген нақты айту қиын. Ол заманнан тек аңыз әңгімелер ғана қалды. Ал мына қорғанның пішіні мен тастарының көлемі түрік қағанаты кезіндегі бейіттерге ұқсайды. Қазір бұл жер туризм нысанына айналды. Санташ асуы солтүстік Тянь-Шаньға жататын Күнгей жотасын Теріскей Алатауынан бөліп жатыр. Ал Теріскей Алатауы орталық Тянь-Шаньға жатады. Бұл жотаның ең биік шыңы Хан Тәңірі. Үш мемлекеттің, яғни Қазақстан, Қырғызстан, Қытайдың шекарасында орналасқан. Ол әлем бойынша ең солтүстікте жатқан 7000 метрге жететін шың. Оны бағындыру кез келген альпинистің арманы. Жүздеген тау көрмелеуші жыл сайын осы жердегі базалық лагерге жиналады. Оңтүстік ең үлшек Тянь-Шань тауындағы ең үлкен мұздық. Өңірдегі ең асау өзендердің бірі Саржаз. Бастауын осы мұздықтан алады да, Қытай жеріне тұщы судың мол қорын жеткізеді. Оның түбінде жатқан қойтастардың арасымен өтуге кез келген спортшының шамасы жете бермейді. Ал біз сияқты қарапайым байдаркамен жүргендерге әуре болудың өзі артық. Тек өзеннің ағысы баяулау жерінен жүзіп өтуге тырысамыз. Бірақ бұл ісімізді өзгелердің қайталауына кеңес бермейміз. Мұндай долы өзендерде жүзу үшін басқа жабдық, басқа дайындық керек. Бір қарағанда таудың жартасты беткейі тым суық боп көрінеді. Ал шын мәнінде бұл жерде де тіршілік қыз-қыз қайнап жатыр. Бұл жерде суыр, Сібір тау ішкісі, тіпті арқар да мекендейді. Саржаз мықты кәсіби спортшыларға арналған өзен болса, түптің төменгі жағында жүзуге әуесқойлардың да шамасы жетеді.
Өзінде жүзіп жүрген рахат екен. Түп Ыстықкөл бассейніндегі екінші ірі өзен. Оның атырауында ылғал мол. Бұл жерде шабындық жерде жайылым да көп, бал да жиналады. Ал өзеннің төменгі сағасында ауыл шаруашылығына жарамды құнарлы жерлер жатыр. Бұл өзенде балық та бар. Бізде осы мүмкіндікті құр жібермей, балық аулап, бағымызды сынап көрдік. Өзеннің жоғарғы жағынан осман балығын ғана ұстайсың, ал төменгі жақта табан балық, көксерке, тіпті сазан да жүреді. Шоқан Уәлиханов өз жазбаларында түп өзенінің сағасында экспедицияның атты жасағы қылышпен шауып, бір арба сазан жинап алғанын айтады. Біздің қолымызда қылыш жоқ, сондықтан әзірге қарық бола алмай жатырмыз. Попробуем все-таки на реке. Өзеннен аулап көрекші. Мына жерден аулағымыз келіп еді, бірақ тайыз екен. Басқа жем керек. Бәрі керемет еді, бірақ таудың аты тау ғой. Аяқ астынан жаңбыр жауды да бәрін бүлдірді. Алайда біз сапар барысында жолығатын кез келген қиындықты мойымай көтеруге дайынбыз. О, бос екен. Түк жоқ па? Түк жоқ. Иірімдердің бәрін аралап шықтым. Міне мынадай сәбіз қосылған түрі әдемі жемім бар. Морковная. Слушайте, господа, а если так... Мырзалар, тыңдаңыздар. Ыстықкөлге 80 өзен құйса, біз сол 80 өзенді түгел шарлап, бірде бір балық аулай алмасақ, не деген сөз? Балықшылар сондай болғаны ма? Жо-жо-жоқ, балық ұстаймыз. Кез келген жауын шашын әйтеуір бір басылады. Ауа тап таза боп қалды. Ал бұталардың арасынан күн сәулесі жылт-жылт етеді. Түп өзенінен балық ұстай алмасақ та, қайраңдардың бәрінен оңай өтіп кеттік. Жаңбырдан кейін су лайланып, түсі қоңыр қайтартқан. Мұндай суда балық қандай жем салсаң да байқай қоймайтын шығар. Міне осы өзенмен аттас ауылдың жанынан өтіп барамыз. Демек, Ыстықкөлге жақындап қалдық деген сөз. Көпір үстінде жолаушыларды жүргізуші Витя ағай күтіп алды. Анау мынау құжаттар толтыру керек болды. Сол себепті біздің тату командамыз уақытша бөлініп кетті. В общем, Макс сошел с трассы. Макс жолдан шығып басқа жаққа кетті. Мен түп өзенінде байдаркамен жалғыз жүзіп келем. Су егеу құйрығын кездестірдім. Бір жыртқыш қыз кездесіп еді, түрін анық көре алмай қалдым. Не успел разглядеть. Но, в общем, это настолько интересно. Түп шығанағы балықшылар ғана емес, тарихшылар мен археологтарға да жақсы таныс. Аквалангшылар оның түбінен көне қаланың жұртын тауып, оған «Сары Бұлан» деген ат берді. Ал саяхатшылар оны «Ыстықкөл Атлантидасы» деп атайды. Ал ғалымдар болса, осы уақытқа дейін жеткен дерек көздерін соның ішінде Қытай саяхатшысы Джан Цянның жазбаларын зерттеу арқылы көне қаланың орны біздің заманымызға дейінгі 2-1 ғасырларда үйсін мемлекетін билеушілердің ордасы орналасқан Чигучэн шаһарының қалдықтары болу керек деген болжам ұсынды. Түп өзені сағасындағы мүйісте сарала ғаздар топ-топмен қонақтап отыр. Халық оны итала ғаз деп те атайды. Бұл құс қызыл кітапқа енген. Оған қоса халықтың көне наным сенімдерде аулауға тыйым салады. Халық ертегілерінде итала ғаздың жұмыртқасынан 100 жылда бір рет тазының күшігі шығатыны айтылады. Ал ондай күшікке ие болған адамның маңдайында бағы бар деп саналады. Шығанақтың жағалауынан бір топ балықшыны көрдікте, бізде шатырды осы маңға тікпекші боп шештік. Шығанақтың жағасына келгесін балықшы ретінде бағымыз жана бастады. Жолымыз болды.
Я не скажу, что Иссык-Куль это рыболовный рай. Ыстық-Куль нағыз балық аулайтын жер деп айта алмайм. Бірақ Эдик мынандай балықтардың он шақтысын ұстады. Қазір соларды қуырып көреміз. Попробуем пожарить. Судак это... Көксерке ең дәмді балық. Негізі оны экспортқа шығарады. Ыстық-Көлдің суы айтарлықтай ащы, сондықтан қыста қатпайды. Бірақ оның тұздылығы теңіз суынан жетесе аз. Сол себепті оны тұщы суда жүретін балықтарда мекендей береді. Және оның суын ішуге болады. Бірақ тұз дәмі сезіліп тұрады. Осыдан біраз бұрын түп шығанағына кемелер келетін. Ғалымдар Ыстық-Көлдегі су деңгейінің циклдік түрде ауытқып тұратынын байқаған. Көлдің ежелгі террасалары трансгрессия дәуірінде көлдің деңгейі ондаған метрге көтеріліп, кейін біртіндеп төмен түскенін аңғартады. Алайда бұл ауытқудың табиғаты әлі толық зерттеліп біткен жоқ. Оған жер ойысының көлбеулігі де, күннің белсенділігі де, өзен сағасына шөгінділердің жиналуы мен жер қыртысының тектоникалық қозғалысы да әсер етуі мүмкін. Қалай болғанда да, осыдан 800 жылдай бұрын Ыстық-Көл Атлантидасы су астында қалған. Ал өткен ғасырдың басында көл суы күрт төмендей бастады да, кейбір аралдар түбекке айналып кетті. Ал осы гидрологиялық өзгерістер халық аузындағы аңыздарда дәлме-дәл бейнеленген. Отправляясь на Иссык-Куль, мы в интернете нашли десяток легенд. Ыстық-Көлге аттанар алдында ғаламтордан осы көлдің пайда болуы туралы ондаған аңыз таптық. Город и у правителя этого города. Бізге бәрінен гөрі мынандай бір ғибратты әңгіме ұнап қалды. Властный человек. Баяғы заманда бұл жерде көл болмапты. Оның орнында бір қала тұрған екен. Сол қала әміршісінің өте қатыгез, өктем, әйел ғұмар інісі болыпты. Сол адам қолындағы билігін пайдаланып, талай қыз келіншектің обалына қапты. Алайда бір кедейдің тәкәппар қызы оның дегеніне көнбейді. Содан әлгі озбыр еркек қыздың қыр соңына түсіп күн көрсетпей қояды. Бойжеткен қала тұрғындарынан көмек сұрайды. Бірақ олар қорқақтық танытып қызды қорғаудан бас тартады. Содан бойжеткен амалы таусылып, көк тәңірісінен жәрдем сұрайды. Тәңірінің әмірімен халқы күнәға батқан қаланы су тасқыны шайып әкетеді де, оның орнында мынандай әдемі көл пайда болады. Қоянды деп аталатын арал осыдан біраз бұрын түбекке айналды. Бізге бәрінен бұрын сол жер қызық боп тұр. Ол туралы ғаламтордан да, туристік буклеттерден де, сондай-ақ академик Плоских сияқты ғалымдар жазған мақалалардан да көп оқып едік. Ғаламтордан оқығанымызда үңгірлер түп өзені Атырауының оң жағында жатыр деп тұреді. Түп шығанағының оң жағалауымен бірнеше шақырым жүріп өттік. Бірақ әзір көзімізге үңгірге ұқсайтын ештеңе түсе қоймады. Құрменті өзенінің сағасында 10-12 ғасырлардан қалған өзенмен аттас көне қаланың орны жатқанын академик Бартольд жазып кеткен еді. Бірақ оның жазбасында үңгірлер туралы ештеңе жоқ. Оларды алғаш рет 1956 жылы тарих пәнінің мұғалімі тапқан. Мы вышли практически на открытую воду. Ашық су айдынына шықтық десек те болады. Мынау Ыстық-Көлдің өзі жел тұрып кетті. Әзірше толқын онша биік емес, қайықты су көміп жатқан жоқ. Әйтпесе біздің аппаратураларымыз бар. Құрментінің сағасына жеткенше өзіміз ойлағаннан гөрі көп уақыт кетті. Қас қарайды, сол себепті лагерге қарай тарттық. Келесі күні жұмбақ үңгірлерді іздеуге таң сәрден аттандық. Біз сол үңгірлерді іздеп жүргенде, Эдик уақытын бос өткізбей, джиг пен троллингті пайдаланып, көксерке аулауға кірісіпті. Міне ақыры еңбегіміз еш кетпей, ақталғанға ұқсайды. Мына бір дөң расымен ақ кітаптарда суреттелген қояндар алдына ұқсайды. Біз жағалауға шығып айналаны зерттеуге кірістік. Бүгін
Бүгінде Мойнақ арқылы жағалаумен қосылған арал түбекке айналған. Ол асу бермейтін тау болған. Әне қараш, ана ойпатты көрдің бе? Қазір сол жермен өтуге болады. Гүлнар ана аралға қарай кеудеден келетін суды кешіп өтеміз деп еді. Ол бала кезінде өттік деген. Сонда манақтар қай кезде өтіп жүр? Олар аралда тұрған. Ел аузындағы аңызға сенсек, бір кездері бұл жерде армян монофизиттердің монастыры болған екен. Ыстық көл маңының бірнеше жерінен нестариандық крест бейнеленіп, армян тілінде жазу жазылған құлпытастар табылыпты. 2003 жылы Қоянды түбегінде академик Плоских басқарған экспедиция жұмыс істеді. Оның негізгі міндеті каталониялық көне әлем картасында бейнеленген нестариандық монастырды табу еді. Сол жерде апостол Матфейдің мүрдесі сақтаулы жатырмыз. 1375 жылы жасалған каталон атласы Францияның ұлттық кітапханасында сақтаулы тұр. Картаны жасаған кезде монастырды Иссик-Кул деп аталатын көлдің жағасында тұр деп бейнелеген. Қараш, мынаны көргенде есіңе ештеңе түспей ме? Мәдени баққа ұқсамай ма? Иә, бақ қой. Чие алма ағашы, өрік ағашы. Абрикос. Макс. Макс, меніңше бір жерге тап болған сияқтымыз. Эдик, я нашел, смотри. Эдик, таптым, қараш. Буду за ноги держать. Так. Мен сені аяғыңнан ұстап тұрайын. Ал сен ішіне қарай кіріп, не бар екенін тексеріп көресің. Ничего-нибудь ты следуешь. Макс. Макс, іздеп жүргеніміз осы ма не? Скали, что ли? Да. Иә. Мен ішіне кірмейм. По-моему, это тот самый крест. Макс, меніңше мынау манақтар орнатқан крестің дәл өзі. Мы на верном пути. Нет. Монахи. Жоқ, манақтар орнатуы мүмкін емес. Осы заманда жасалған дүние ғой. Бірақ алған бағытымыз дұрыс екен. Главное, что мы на верном пути. Макс, мынау бірдеңеге ұқсайды екен. Я очень полез. Қысқасы кеттім. Осыдан бірдеңе болып қалса мені. Қолшам алдың ба? Алған жоқпын. Қолшамсыз о жақтан не табайын деп жүрсің? Қазына. Қараханеттерден қалған 40 түйеге артатын алтын табам. Макс, үстіңе бірдеңе құлап көміліп қалсаң, аршып шығара алмайым. Онда мынаны Макстың жартасы деп атайсыңдар. Эдик, қараш. Бір рет оңға жүрдім, бір рет солға жүрдім. Қалай қарай жүреміз? Мына жаққа барайық. Жарайды. Мынау терең екен. Әрі қарай бармаймын. Ар жағы опырылып құлап жатыр. Макс, енді тәуекелге бармай ақ қояйықшы. Ешкімге ескерткен жоқпыз. Ешкім ештеңе білмейді. Біраз нәрсе түсіріп алдық қой. Римдіктердің қудалауына түскен апостол Павел сол заманның өзінде дініне бола ешкімді шеттетпейтін Орталық Азияға қашып келуі мүмкін бе еді? Әбден мүмкін. Ыстық көлдің жағасында нестариандық монастыр болуы мүмкін бе еді? Әрине мүмкін. Бірақ соның бәрі іс жүзінде болды ма? Оны ешкім растап, үзілді-кесілді жауап бере алмайды. Өйткені баяғыда болған оқиғалардың бәрі тарих қойнауында қалып кетті де, кейінгі ұрпаққа аңыз әңгімелер ғана жетті. Сол аңыздар біздің өмірімізді толықтырып, шырайын кіргізеді. Сондықтан да біз сіздермен бірге беймәлім жайттардың бетін ашуға, Орталық Азияның өткені мен бүгіні, тағылымы терең тарихы, географиясы мен бай табиғаты тығыз астасып жатқан сыры мол жұмбақтарды шешуге тырысамыз.